Дүниежүзілік авиация және ғарышкерлер күніне орай Байқоңырда мерекелік шаралар легі жалғасуда. Дәл қазір студиямен тікелей байланысқа шыққан Байқоңырдағы меншікті тілшіміз Гүлай Ашекваға сөз кезегін берсек. Гүлай, сөз кезегі өзіңізде. Гүлай, сіз студиядасыз. Қайырлы кеш, студия. Біз дәл қазір Байқоңырдың орталық алаңында тұрмыз. Қорытынды іс-шара бірер минут бұрын басталды. Сондықтан қала тұрғындары жұмыс күні аяқталысымен мерекелік шараны көруге енді-енді жиналып жатыр. Бұл жерде концерт, одан соң отшашу болады деп күтілуде. Жалпы жұлдызды қала қала ғарышкерлер күнін атап өтуге ерекше мән береді екен. Оның себебі де бар. Себебі бүгін адамзат баласының зеңгір көкке ұшқанына 63 жыл толып отыр. 1961 жылдың 12 сәуірінде Восток бір кемесімен Байқоңыр ғарыш айлағына аспанға көтерілген Юрий Гагарин жер шарын айналып өткен болатын. Осы орайда бүгін қала тұрғындары Гагарин саябағына гүл шоқтарын қойып, ата аңызға айналған конструктор Сергей Королевтің ескерткішіне тағзым етті. Сондай-ақ бүгін Гагарин ұшу алаңына жұлдызды қалашыққа дейін марафон ұйымдастырылды. Велошабандоздар мен желаяқтар 34 шақырымды бағындырды. Марафон жеңімпаздары дәл қазір орталық алаңда марапатталатын болады. Және бүгін жұлдыздарға қарай деген тақырыппен вокалдан халықаралық конкурс ұйымдастырылды. 160 өнерпаз қатысқан байқаудың қорытындысы да дәл бүгін белгілі болатын болады. Студия мендегі бар ақпарат осы. Рахмет. Студиямен тікелей байланысқа шыққан Байқоңырдағы әріптесім Гүлай Ашекова болатын.